Армысыздар, эфирде Айтарым бар бағдарламасы студияда мен Айда Ахметбек. Және бүгінгі біздің эфиріміздің қонағы Абай музейінің жетекші ғылыми қызметкері Нұрсұлу Санақбек қызы, қош келдіңіз. Алғашқы сұрағымыз Құнанбай Өскенбайұлы жайлы ақпарлар, тың мәліметтер болса, айтсаңыз. Енді Құнанбай ең алдымен аға сұлтан болған, қажы, би болған. Үлкен қайраткер. Енді Құнанбай жайында тоқталатын болсақ, 1804 жылы жәнегі Шыңғыстаудың бауыры Хан өзенінің бойында Ақпанның қағаған аязында Өскенбай отбасына дүние келген екен. Енді Өскенбайды халық жақсы білет, өзінің әділдігімен танылған адам, би шешен болған, анасы Зере де өте ақылды, кісі ренжетпейтін ана болған. Енді бұл Зеренің шын аты Тоқбала болған. Кезінде мынау естеліктерге қарап оқып отыратын болсақ, айтады, құлағын танауына сырға тағып жүрген екен. Көзі бар. Содан кейін халық оны Зере деп атап кеткен екен. Негізгі шын аты Тоқбала. Осындай ортада дүние көрген Құнанбай сол кездің өзінде халықтың алдында ерекше өзінің дараланып, ерекше көзіне түсе білген үлкен тұлға осындай ортада өскен Құнанбай осы кезінде аға сұлтан болған, би болған. Жалпы, аға сұлтан Құнанбай Өскенбайұлының атын әйгіл еткен істер жөнінде сөз қозғасаңыз, не айтар едіңіз? Енді Құнанбай Өскенбайұлының әйгіл еткен істеріне тоқталатын болсақ, ең бірінші ол кезінде аға сұлтан болмай тұрбақ, қазақ балаларын, өзін балаларын оқытуды үндеген адам, қазақ жастарын, орысша білім алуын үндеген, өзінің замандастарынан озық тұрған, өзінің кемеңгерлігімен, ойшылдығымен әрқашанда биік тұрған адам. Ол сол кездің өзінде шекара басқармасына арнайы арыз жазған екен. Осындай мектеп училище салдырайын деп едім, орысша қазақша білімі бар мұғалім сұрап арыз жазған екен. Бұл арызды сол кезде аға сұлтан болып тұрған Құсбек Таукен деген аға сұлтан жаңағы бұл арызға рапорт арқылы жолдап жіберген екен ұлықтарға, жоғары ұлықтарға. Кейіннен бұл арызға жауап келеді. Бұл сонда айтады, бізде енді орысша қазақша білімі бар мұғалім жоқ екендігін, сол елдегі тілмашты жалдауларыңа болады, бірақ оған біз жәрдем енді ақы төре алмаймыз деп жауап келген екен. Бірақ Құнанбай оғанда қарамай Ескітам деген жерден мектеп салдырып қазақ балаларын оқытатын, кәдімгідей ғабит хан Қабназарұлы деген молда жалдап сол ескіше оқытқан. Бұл мектепте Құнанбай балаларымен қоса сол елдің азаматтарында балалары осы Ескітам мектебінде ескіше хат таныған. Енді сонымен қатар Құнанбай өз балалары Абайды жаңағы Семейдегі Ахмет Риза медресесінде оқытқан, Халиолла деген ұлын анау омбыдағы кадет корпусында оқытып, ары қарай білімін Мәскеу училищесінде жалғастырған екен. Содан да көруге болады, Құнанбай сол кездің өзінде балаларын оқытуға ынтызар болғандығын, жәнегі жаңалыққа жақын екендігін көруге болады. Енді тағы бір алталашқа әйгілейтін қасиеті, әкесі 72 жасында Өскенбай қайтыс болған кезде 300-дің басын қосып ас берген екен. Бұл асты және Көкшетау деген Көкшетау жерінде арғынның қамбар руы жайлаған Көкжайдақ деген жерге осы ұлы 300-дің басын қосып ас беруі. Бұған үлкен дайындықпен келген және бір жыл бұрын 300-дің бай бағландарын арнайы шақыртқан, осыған сол асқа сойыс, мал, керекті тамақтардың бәрін жыл бұрын әзірлеген. Енді бұл өзінің осы әбіш жиреншені өзінің еңбегінде жазады. Бұл басқа астарға арғанда ең үлкен ас осы ас болды деп. Содан да көруге болады Құнанбайдың үлкен тұлға кемеңгерлігін, көрегенділігін. Сонымен қатар Меккеге баруы,
Құнанбайдың 1874 жылы Меккеге сапар шегіп, сонда қазақтар түсіп жүрсінші деп қонақ үй тұрғызған екен. Жүз кісілік. Енді бұл Меккеге де үлкен дайындықпен барған, кейіннен балаларын жинап ап, арнайы Меккеге барам. Енді ел билеушісін балаларына тапсырып, бірыңғай осы ғибадат жолына түскен Алла жолына. Онда да осы баласы Абай Меккеге барар кезде қалай бару керектігін картасыз берген екен Құнанбайға. Жаңағы Семейден Атарбамен Қарқаралға барып, Қарқаралдан омбы өтіп, омбыдан пойызға мініп, пойыз арқылы Қара теңіз жағалауына барып, Қара теңізден жаңағы пароходпен осы Меккеге қажылыққа сапар шеккен екен. Бір ай жол жүрген қиналып. Енді сол сапарында жаңа айтып кеттім, жүз кісілік қонақ үй тұрғызған, қазақтар түсіп жүрсін деп. Бірақ ол ғимарат сақталмаған. Енді болашақта енді қайтадан жаңғырту жұмыстарда жүріп қалатын шығар деп ойлаймыз өзіміз. Тамаша, жалпы Құнанбай Өскенбайұлының Абай мықты болса, мендей ұл туғызсын, артынан мендей із қалдырсын деген сөзі бар, иә? Жалпы Абай Құнанбаевтың өмірінде адам болып, тұлға болып қалыптасуында Құнанбай Өскенбайұлы қаншалықты еңбек сіңірді? Енді оны өзінің өлеңінде де айтады. Енді Құнанбай қоғамдық өмірде тарихи тұлға, тірлігінде көреген көсем, парашат шешен, ел қамқор болған. Осындай тұлғадан ұлы тұлғалар дүниеге келді, жаңағы Абай болсын, Шәкәрім болсын. Оны дүниеге әкеліп отыр. Олар да енді Құнанбайдан асып туған ұл туғызып отыр. Сонда да оның орны Абай да айтып кеткен, Шәкәрім да айтып кеткен, үлгі алғаны сөзсіз балаларының әкесінен. Ал бала тәрбиесінде неге қатаң мән берген? Қатаң мән бергенде бұлардың бәрін оқытқан, білім алуға үйреткен. Сол әдет бүкіл сол тобық дәулетіне бәріне үлгі болған. Олар да сол Құнанбайдан көріп, балаларын оқыта бастады сол кездің өзінде. Ал әйелдері туралы не айтасыз? Құнанбайдың әйелдері. Енді Құнанбай сол кездің өзінде жаңағы ең бірінші әйелі Күнке, негізі архив деректерінде Әйбөбек деп айтылады. Шынат Әйбөбек, Ағанас бидің ұрпағы, Құнанбайдан біразда болсын үлкенде болған. Енді Күнкеден Әйбөбектен жаңағы Құдайберді туған. Бәйбішесінен екінші әйелі Ұлжан, енді ол інісінің қалыңдығы болған екен, қайтыс болуына байланысты қазақтың жолымен, әмегерлік жолымен алған екен Құнанбай. Ол арғын руынан, қаракесек руынан, одан жаңағы Тәкежан, Абай, жаңағы Сқақ, Оспан туған төрт ұл. Енді үшінші әйелі Жуан таяқ руынан, Айғыз өте әдемі болған. Одан Айғыздан жаңағы Халиолла, Смағұл, Кәмшат. Кәмшат өзін жақсы білесің, ерте қайтыс болып кеткен. Сонда Абайда жеті ұл болған. Енді төртінші әйелі Бердіқожаның қызы, Мұхтар Әуезовтің апасы. Енді одан да бір ұл бір қыз болған екен. Енді ұлы кезінде ат сүйретіп кеткен екен, содан қайтыс болған екен. Енді қызы жастайынан қайтыс болған екен. Балалары тұрмағаннан кейін жаңағы Құнанбай Абайдың тұңғыш баласы Ақылбайды осы Еркежанның бауырына салып береді екен. Сол Еркежанның бауырында өскен екен Ақылбай. Жалпы көрмеде Құнанбай Өскенбайұлына қатысты қандай жәдігерлер сақталған бүгінгі таңда? Енді біз көрмеге жүзге тарта заттық, фотосурет, архив деректерді, Құнанбайдың өзіне қатысты заттар, жәнегі туыстарының әкеп өткізген сол заманды насихаттайтын бір талай жәдігерлер, жүзге тарта жәдігерлер музей қорынан қойылып отыр. Соның енді Құнанбайға қатыстысы жәнегі өзінің тақиясы. Жәнегі айтып кеттім, сөз барысында 1874 жылы қажылыққа сапар шеккенде, барған сапарында қайтар кезде өзіне арнайы тақия тіктірген екен. Енді ол
тақияны біз шеберлерге көрсеттік. Бұл қалай тігілген, қалай тігілген, қандай маталарды пайдаланған екенін білгіміз кеп, зерттеу жұмыстарын жүргізілдіген болатын. Қарассақ, бұл таза мақта матадан екі матаның ортасына жаңағы қойдың биязы жүнін салып, жібек, әртүрлі жібек жіптермен сырып тігілген екен. Енді ерекше тігілген сол тақияны біз осы көрмеге қойдық. Арнайы сол сапарында киіп келген екен тақиясы. Енді сонымен қатар өзінің малдың терісінен арнайы жасатқан шеберлерге және күміске бай, күмістелген әдемі белдігі осы көрмеде қойылды. Сонымен қатар біз арнайы осы архив деректеріндегі өзінің мөрі болған екен сол кездегі сұлтандардың Құнанбай Өскенбайып деген. Сол мөріне қарап біз арнайы осы биылғы жылы Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай осы Құнанбай Өскенбайыптың осы мөрін жасаттық шеберлерге. Осы көрмедегі үлкен бір сол көрмеден естелік ретінде біз қазір көрме жайлы толық айтып өтсеңіз, қалың көпшілікке түсінікті болу үшін. Бұл көрмеде Құнанбайдың сұлтандығы туралы сөз болады. Енді сонымен қатар Құнанбайды алғаш халыққа танытқан ол жаңағы поляк саяхатшысы Адольф Янышкевичтің сөзі. Сол кезде Адольф Янышкевич кезінде осы генерал Вишневскийдің осы экспедициясына Құнанбай қатысқан екен. Сол кезде сол құрамда Адольф Янышкевич те болған екен. Сонда ол кісі Адольф Янышкевич сол экспедицияда жүріп күнделікті болған сәттерден жазып қатқа түсіріп отырған екен қағаз бетіне. Және достарына жіберіп отырған екен хат арқылы. Көрген білгендерін және Құнанбай туралы жазып жіберген екен, Барақ Сұлтан туралы, халықтың жағдайы туралы күнделікті хат жазып жолдастарына жіберіп отырған екен. Кейін осы Густав Зеленский деген досы осы Адольф Янышкевич қайтыс болған кезде үйлер туыстарына барып жаңағы хатты тапсырған екен осы Адольф Янышкевичтің. Ол туыстары жаңағы хатты жинақтап Парижде жаңағы кітап болып бірінші басылымы 1861 жылы жарық көрген екен. Кейіне соңғы Берлинде басып шыққан екен бұл кітап. Одан кейін өзіміздің зерттеушілеріміз арнайы зерттеп жаңағы аударма жасап Мұқаш Сәсекеев деген 1979 жылы Жалын баспасынан күнделікпен хаттар деген еңбегі аудармасы жарық көрген болатын. Ол да осы көрмеде орын алып отыр. Сол Адольф Янышкевичтің сөзі, Құнанбайдың сондай қара тілді қақ жарған би, өнегелі мұсылман, шешен, қазақтар туралы россиялық жарлықтарды бес саусағындай білгендігі туралы өзінің осы күнделікті хаттарында жазған екен, соны да біз осы көрмеге жазып қойып отырмыз. Сонымен қатар мөрі Құнанбайға қатысты. Оның ұрпақтық шежіресі, осы Шәкәрім Құдайбердиев шежіресіне сүйене отырып жазылған ата шежіресі. Сонан кейін кезінде Құнанбай аға сұлтан болып тұрған кезде, ең алғаш сол жылы аға сұлтан болып тұрған кезде мешіт салдырған екен Қарқаралыда. Сол мешіттің макеті қойылып отыр. Фотосуреті, Хауан бұл кездегі мешіттің жаңағы фотосуреті, және сол мешіт салынған кезде арнайы құрбандық шалып ресми ашылуын өткізгендігі туралы бірталай материалдар, деректер сол сөреттерде қойылып отыр. Сонымен қатар архив деректері Құнанбайға қатысты, омбыдан, Мәскеуден алынған архив деректері. Және Құнанбай кезінде сұлтан болып тұрған кезде, Қарқаралыға барған кезінде осы Халиолла Бекметовтің үйіне түсіп жүрген екен. Ол оның бес әйелі болған екен, бір әйелі тобықты болған екен. Енді сол барған сапарында ылғи сол үйге түсіп жүрген екен, сол үйдің Халиолла Бекметовтің үйінің жаңағы макетін сол көрмеден көріп тамашалауға болады. Сонымен қатар Құнанбайға қатысты музей қорындағы естеліктер, Әрханның естелігі, жаңағы Тұрағұлдың естелігі, Ниязымбек Алдажаровтың естелігі, Шәкәрімнің естеліктері осы көрмеден көп орын алып отыр. Сонан кейін шешендік сөздеріне қатысты арнайы бір бөлім беріп отырмыз. Және информационный киоскаға кейбір көрмеге қатысты кірмеген деректер,
архив директорды, бізге мыңға тарты архив директор бар, солардың бәрін осы информационный киоскаға қойып отырмыз, көрсетіп отырмыз халыққа. Сонымен қатар, Құнанбай кезінде өзі көрігіндігі сондай Ақшоқыдан төрт құлақты үлкен өзінің ағайын туыстарына, ұрпақтарына арнап төрт құлақты зират салдырған екен. Ондағы мақсаты келген адамдар бірақ тәуетсін деген мақсатта екен. Сонда 50 шақты туыстары сол Ақшоқыдағы қорымда жатыр. Құнанбай балалары, Абай балалары, туыстары, шөбірелері де сол жерде жандары жайдау жатыр. Сонымен қатар Құнанбай құдығы туралы мағлұматтар, фото суреттер. Сол кездегі Құнанбайдың мерейтойына орай Абай жеріндегі арнайы ескерткіш осы көрмеден кейін орналып отыр. Абай жолындағы Құнанбайдың образын жасаған Мұхтар Әуезовтің сөздері, және Абай жолы еңбектері бір талай осы кейінгі Құнанбайға қатысты зерттеушілердің еңбектері, Тұрсын Жұртбайдың жаңағы бір талай зерттеушілері Сыдықовтың осы алғашқы сиясы кеппеген осы кітап жинағы, жаңағы Болат Нәсеновтің еңбектері осы көрмеден кейін орын алып отыр. Тамаша, жалпы Абайды Абай еткен Құнанбай Өскенбайұлы екендігін жақсы білеміз. Ал жалпы бүгінгі таңда Абай Құнанбаевты насихаттай отырып, Құнанбай Өскенбайұлын шет қалдырып жатқан жоқпыз ба? Жалпы көлеңкесінде қалып жатқан жоқ па? Жоқ, олай дей алмаймыз. Өйткені біз арнайы кештер өткізіп тұрамыз. Осы музей қорындағы Құнанбайға қатысты бүкіл естеліктердің бәрін жинап, біз осы Құнанбай қажы деген арнайы кітап дайындадық. Қазір сатылуда тұр. Насихатталып жатады бізде. Жалпы бұл кітап туралы айтып тұрсыз. Енді онда жаңағы Ахаттың естеліктері, Құнанбай музейдегі қордағы архив деректері жинақталған, жаңағы Архам Искаковтың естеліктері, Тұрағұлдың естеліктерінің бәрі жинақталып Құнанбайға қатысты. Алдажаровтың естеліктеріне қатысты, Құнанбайға қатысты бүкіл естеліктер мұражай қорындағы осы кітапқа жинақталып, кітап етіп шығарып отырмыз. Ал енді Абай музейіне оралатын болсақ, бүгінгі таңда қазіргі тыныс-тіршілігі қандай? Енді музейдің тарихы тереңде. Енді 80 жыл тарихы бар музейді. Енді насихат биылғы осы Абайдың 175 жылдығына орай осы ақпан айынан бастап осы жылжымалы көшпелі көрме жоспарланған болатын. Сол ақпан айының 20-сынан бастап насихатталып жатыр. Міне, ең бірінші өзіміздің көршілес жатқан Кереку Павлодар өңірінен бастау алды. Одан кейін 24-ті күні Астана қаласында және қолжазба сирек кітаптар ғылыми орталығында көрсетсек, көрмемізді ары қарай Алматы, Қызылорда және Ақтөбе қалаларында көрсетілді. Біз осы Тақау арада осы Отырар еліне апарып осы көшпелі көрмемізді қойып келдік. Ал қандай өзгерістер, жаңашылдықтар бар бүгінгі таңда? Қазіргі таңда біздің музейде жаңа экспозиция жұмыстары жүргізілуде. Жан жақты дайындық үстіндеміз. Әр залда қандай экспонаттар қойылады, қандай мәтіндер қойылады, қандай деректер қойылады, солардың бәрі қазір арнайы кеңес, ғылыми кеңестер жүргізіліп жатыр бізде. Тамаша, жалпы алдағы қойған жоспарларыңызбен бөліссеңіздер Абай музейіне. Алдағы жоспарланған жұмыстар ауқымды. Біздің алдымызда жаңағы негізгі жоспар бойынша Абайды оқу таңырқа сайыс өту керек болатын, жаңағы Мұхтар Әуезовтің арналған сайыстар өту керек болатын. Сонымен қатар кітаптар, осы Құнанбайға қатысты альбом шығару жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Тамаша. Сонан кейін келген қонақтарға арнайы календарлар, қалта календарлары дайындалу үстінде, буклеттер, арнайы және газет, журналдар музейдің сол баспа жұмыстары қолға алынып жатыр. Жалпы музейде бүгінгі таңда онлайн тұрғыдан шаралар өткізіледі ме? Қаншалықты өткізіледі? Енді
Қазір біз өзі көрсетіп жатыр Фейсбуктан да онлайнға қатысты, жаңағы әрбір жәдігерлер туралы, Абайға қатысты, Абайдың төңірегінде ақындарға қатысты, Абайдың ақын шәкірттері туралы, әрбір жәдігерлер туралы онлайннан көрсету үстінде насихатталуда. Жалпы Құнанбай Өскенбайұлы жайлы қандай басқа да архив деректері бар? Енді жаңа айттым ғой, Құнанбай ерекше тұлға. Кезінде халық оны Құнанбай деп атамаған. Мырза қажы деп атаған екен. Ал осы шешек аурумен ауырған кезде халық о кісінің тілеуін тілеген екен, аман қалуын тілеген екен. Қазіргі архив керектеріне қарап отырсақ, сол кездегі жаңағы жағдай жоқ адамдарға, кедейлерге кәдімгідей зекет жәрдем беріп отырған екен, бергізген екен. Егіншілікпен айналысуды қолға алған екен бұл кісі. Арнайы осы батыс генерал губернаторына хат жазған екен. Қарағайлы деген жерге, сондай кедейлерге жатақтарға жаңағы егіншілікпен айналысуға рұқсат сұрап, сондай архив деректерден кездестіріп отырмыз. Және де сол болыстың Тобықты еліндегі осы әр болыстың ұлдарын жаңағы шешеке қарсы егу оқуларына жіберуді сұраған екен осы неде архив деректерінде. Сонымен қатар Шыңғыс Уәлихановтың көмектескені туралы, кепілдік берген туралы осында архив деректері, формулярный тізімі, әйелдердің саны туралы жазылған архив деректері. Бізде мыңға тарта архив деректері бар сақталған музей қорында. Біз енді оның іс қағаздарының бір 100 шақтылайын қойып отырмыз көрмеге. Енді президентіміз елге келген сапарында осы Ұлабайдың ұлықтағанда оның әкесінің де ел тарихындағы еңбегін ұмытпауымыз керек деп айтқан болатын. Сондықтан да бұл Семейде ғана емес, бүкіл қазақ тарихындағы өз орны бар тұлға екендігін айтып кеткен болатын. Қазіргі таңда біз осы Құнанбайды елге жан-жақты насихаттаудамыз. Болашақта бұл көрмеміз тұрақты болып қалады осы музей. Жалпы тамаша, студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөлгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Өзіңіздің жүрек жарды тілектеріңіз болса, мархабат. Енді мен айтар едім, енді болашақта осы алдымызда үлкен той тұр. Сол тойымызды ел болып, халық болып, үлкен абыроймен өткізуге Алла бізге қуат берсін. Еліміздің жұртымыз аман болсын. Тамаша. Сіздермен болған Аида Ахметбек, амандықта жүздескенше.